Кәсіпке бейім жастар көбеюде. Түркістан облысы жастар ресурстық орталығының ұйымдастыруымен өз кәсібіңді аш атты семинар-тренинг өтті. Облыстың 17 ауданынан жиналған жалынды жастар Ордабасы ауданының мәдениет үйінде бас қосты. Өз кәсібін өрге домалатып отырған жас кәсіпкерлер қатысушыларға пайдалы кеңестермен бөлісті. Шараға қатысушы белсенді жастар Ордабасы ауданында орналасқан үлкен кәсіпорындарды аралады. Алдымен сүт өнімдерін өндіретін Бөрте Милка жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің жұмыс барысымен танысып, мамандардан кеңес алды. Шараның жалғасы қыш зауытында жалғасты. Онда жастар кәсіп бастаған мамандардың өзінен кеңес алды. Пердебек Сержанұлы басты мақсат кәсіп бастағысы келетін жастарға мүмкіндіктерге жол ашу дейді. Түркістан облысы бойынша 17 аудан қаладан жастарымызды жинап, өз кәсібіңді аш деген семинар тренинг өткізіп жатырмыз. Бұл іс-шарамыздың мақсаты, қазір жастар білесіздер, көбісі өз кәсіпкер болғысы келеді, өз кәсібін жүргізгісі келеді. Сол мақсатта бірақ неден бастады, қалай бастарын білмей жатады. Соларға бағыт-бағдар беру мақсатындағы осы бір семинар тренингті өткізіп жатырмыз. Бұл жерге арнайы осы жастардың арасында өз кәсібін ашып кеңінен танылған спикерлерімізді шақырдық. Үшеуін бірдей азанға бүгін азан сағат 10-да осы 17 аудан қаланың 15 ауданының 200-ге жуық жастарымыз келді. Осы 200-ге жуық жастарымыз бірінші семинар тренингтің алдында қазір кезде елімізге белгілі өндіріс орындары атап айтатын болсақ өнімдерін барлығы қолданып жүрген Бөрте Милка сүт өнімдерін қолданған заманауи технология зауытына және де Бөкей жауапкершілігі шектеулі серіктестігі қыш зауыты барлығы соңғы технологиямен жабдықталған осы екі өндіріске алып барып олардың қанша адам жұмыс істейді, қалай жұмыс жасайтындығын барлығын кеңінен таныстырып өттік. Ол да болса жастарға бір ой саларлық дүние. Кішкене ғана цехтан бастаған ол жердің басшылықтарының барлығы жаңа түсіндіріп айтып жіберіп жатыр, қалай осы күнге жеткендігі. Осы одан әрбір жасымыз бір мотивация алып өздерінің кәсібін ашуға бір ниетті жастарымыз үлкен тәжірибенің бастамасына баспалдақпен басып жатыр. Енді қазіргі кезде осы үш спикерімізді шақырып әрқайсысы өздерінің жеткен жетістіктерін қалай бастаған туралы өздері заман достарымен бірге әңгімелесіп сұрақ жауаппен бір тамаша семинар тренинг өтіп жатыр. Еліміздің ертеңі, мемлекетіміздің жарқын болашағы білімді де білгір жастардың қолында. Жастар алдыңғы буын ағалардың жолын лайықты жалғастырып, өздерінің сенімді ізбасар екенін дәлелдеуде. Қай заманда да болмасын, қоғамның қозғаушы күші жастар. Бүгінде жастар қоғамның қозғаушы күші ретінде озық идеялармен қаруланып, еліміздің дамып өркендеуіне барынша үлес қосып келеді. Тренингке қатысушы жастар да спикерлерге өздерін толғандырған сұрақтарын қойып, тұшымды жауап алды. Осы мемлекет тарапынан жүргізіліп жатқан жастарға беріліп жатқан қолдаулар, соларды түсіндіру, ары қарай жастарды ынталандыру мақсатында жүргізіліп жатыр. Семинар бағдарламасына сәйкес бүгін спикерлер бар, сол кісілер өздеріңізге түсіндіреді. Барлық мемлекет тарапынан жүргізіліп жатқан қолдаулар қазір мынау мемлекет басшысының саясатымен 2,5%-мен жастарға несие кредиттер беріліп жатыр. Соның қыр-сырын қалай алу керек екенін, қалай кәсібіңізді ары қарай дөңгелету бойынша барлық шараларды түсіндіретін болады. Жалпы өзімді қашан таптым, бизнеске қалай келдім? Ең алғаш 2014 жылы колледжді бітірген уақытта кішігірім депрессия болды. Жалпы өзімді таппай жүрген болатын, қандай нишада жұмыс жасасам болады. Жастайымнан өзім ауыл жерлерде ауылдың жұмыстарын жасап, ауылдың әртүрлі майда-шүйде жұмыстарын жасап, ақша табуға құмар болатын тұғым. Соған байланысты сату саласы маған өте негізі жақын болды, бірақ оны мен 20 жасымда дұрыс түсінген жоқпын, сондықтан өзімді табу керек болды. Енді менде көп бизнестерді қарадым, зерттедім, ұсыныстар келді. 2019 жылы өзіме жақын білім саласында осы біздің Қазақстан білесіздер, идеологиясы қазір қандай болып жатқанын жастар орталығының басшысы, жалпы идеологияның адамдары біледі қазір Қазақстанда қандай болып жатқанын. Мен бұрыннан білім саласы бізді қатты алаңдататын, соған байланысты маған бір ұсыныс түсті, ол ұлттық компания болды. Франшиза ұсынды, яғни бізде осындай үлкен компания ашылып жатыр. Сол компанияның Түркістан облысының тумасы екенсің, таныс жігіт береді. Сол компанияны жүргізе аласың ба, серіктес боласың ба деген сияқты. Мен оны ойландым, көп нәрсені мен асықпай шешем, оны үйге барып анаммен ойландым, анаммен ақылдастым. Сөйтіп көп ойлана келе осы компанияның франшизасын алуға бел будым. Ол 3 миллион теңге тұрады, бірақ опыт білім саласында жоқ,
kalay jumış jasoo kerek eken belgisiz, kompaniya jaŋadan kurulgan, eşkandai mindset jok. Sonra kalay bastaymız, jinaldık 2019 jılı, katelesbesem 26 kazanda Almaty kalasında 14 serikpes bolup jinalıp, birinci osu kompaniyanın serikpestere jinalıp, biz tusagın kesip, jumışımızdı bastagan bolup. Adamga bilim izdegen adam Darın Oyun platformasından özüne kereğin tabat jäne de kez kelgen jerde eşkandai problemasız bilim ala alat. Bırak osu närseni kalıpka tüsündürü kerek bolup da eñ kızığı. И мектепке барамыз. Мектепке барган кезде мектепке кирүүдүн өзү проблема болду мен үчүн. Өйткөн ол нерсени биздин жаңагы мектеп башчылары, одан кийин билим бөлүм башчылары дурус түшүнө алмады. Жана де биз барынча түшүндүрдүк, ал кишилер дурус түшүнбөгөндөн кийин мындай жагдайлар болду. Мектепке барасың, кирүүгө уруксат сурайсың, одан бөлөк окуучуларга платформа туурап түшүндүрөсүң, бул Дарын онлайн платформасы. Бул кадимги орталыктарга караганда 10 эсе төмөн багада дайындаласың, результат болот деген сыяктуу. Бизде бирок опыт жок. Артымызда бир натыйжа жок. Энди баштаганбыз жумушту. Ата-аналар менен акылдашуу керек, ал окуучуларга түшүндүргөндөн кийин, ал окуучулардан кийин анкета толтурабыз, өзүбүз отуруп кечке кабарласабыз. Осындай кызык окуялар болду өзүбүзгө. Потом мен түшүндүм, бул система жүйөсүз экен. Сондуктан башкача ойлонуу керек болду. Алине менин билимим жеткен жок ал кезде. Мен барынча өзүмдүн билимим боюнча жумуш жасадым. Содан кийин стратегия курдук накты. Ол казыркы таңда бизде агылшынча айтканда OKR, Objective Key Results деп аталат. Ол objective деген цель жана key results деген ключевой результат. Ягъни соган жететин биз целибизди белгилейбиз да, результаттарыбызды белгилейбиз. Бир жылдык пландарыбызды 3 айга, 6 айга, 1 айга, 1 аптага, 1 күнгө дейин бөлүп тастап, ар бөлүктөргө задача алып сонун жасайбыз. Бизнестеги өтө мыкты мамандар менен жумуш жасоо керек болду. Эмне жумуш жасоо керек? Бунун өзүндө бир аз такырыптар козголду, бир аз қателиктер болду. Онун барлыгын эми азыр силерге айтып кетпей коёюн, но ошол жерде бир аз өзгөрүштөр жасадык. Бизде революция болду былайча айткан кезде. Билим саласында эч кандай бизге калай айтсам болот, бир акыл кеңес беретин бир мыкты компания болгон жок. Булай өсөсүңдөр, булай өсөсүңдөр деген сыяктуу өзүбүз өзүбүзгө жерден мунай казган сыяктуу өстүк. Бизнестеги эң маңызды адам ол арине ресурс, ол адам. Жана де ол биздин биринчи командабыз, одан кийин клиенттерибиз. Ошол жерде отурган бизнестен кабары бар адамдар болот болсо мени 100% колдойт. Өйткени эң басты ресурс ол бизнестеги ол адам. Бейбектик жас Ахмет Балтабайылы бүгүнкү семинардан үлкен жигер алып, сүт өнүмдөрүн өндүрөтүн кичигирим сег ашпак жоспарда. Yani bizlerge, jastarga köp kerek nerse mol akparattarmen bölüsüp alıp jatırık. Bizdin endi Badibek ауданында болгондуктан bizde en köp damıgan mal salası болгондуктан yani mal şarbaşılığı болгондан кийин bul jerde börte фирмасымен танысып, ол жерде қандай өнімдер шығады, яғни тікелей мал шаруашылығымен байланысты болғандықтан, қандай өнімдер шығады, ол жерде қандай өнімдерді, қаншама адам зауытта жұмыс істейді, қандай өнімдерді халыққа тұтынады, соның барлығымен танысып келдік. Яғни ол жерден алатынымыз өте көп болды. Жаңа алдағы уақытта Бәйдібек ауданынан да мал шаруашылығымен айналысып, сондай құрт, сүт, қаймақ секілді өнімдерді де шығару біздің де қолымыздан келетінімізге сенімді болдық. Өйткені өзіміз сияқты жас кәсіпкерлермен таныстық, олармен ой бөлісіп, керемет сұхбат, тәжірибе жинадық деген сенімдемін. Кәсіп түбін нәсіп деген дана халқымыз ертеден ақ кәсіптің адал әрі таза жұмыс екенін атап кеткен. Ағарке Құдайбергенқызы, Нұрберік Тұрғын, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.